Хабарым жалғастырамыз. Заманның көшіне қарай алаяқтардың да жаңа амалдары пайда болып жатыр. Соңғы кездері интернет ұрылар күрт көбейген. Олар түрлі ақшалай сыйлықтар, жұрт естімеген сұмдық жеңілдіктер болып жатыр деген желеумен аңғал азаматтарды алдап, есепшоттағы ақшаларын жымқырып кететін болған. Тілші тарқатады. Елімізде орта есеппен ай сайын интернет алаяқтық бойынша 600-ден астам іс қозғалады. Бұл былтырғымен салыстырғанда 70%-ға көп. Көбіне елордалықтар мен қарағандылықтар құзырлы мекемеге шағымданған. Алаяқтар әлеуметтік желілер мен сату және сатып алуға арналған платформаларды жиі пайдаланатын көріне. Полицейлер желдегі ұрыларды қолға түсіру өте қиын дейді. Интернет алаяқтықтың бір ерекшелігі, тергеу амалдарына көп қиындық тудыратын жері ол шекара талғамайды. Бір қалада отырып, екінші қала болмаса бір мемлекетте отырып, екінші мемлекетте интернет арқылы жасау, ал ертеңгі күні оның ізін табудың өзі қиындық болып жатады. Алаяқтықтың кең тараған түрінің бірі танымал компаниялардың атын жамылып жалған ақпарат тарату. Белгілі брендке сенген азаматтар банк карточкасынан қалай ақша аударып жіберген байқамай қалады. Жақында ғана дәл осындай жағдайға біздің Қазақстан корпорациясы да кезікті. Телекомпанияның логотипімен әлеуметтік желілерде фейк парақша ашылған. Оның ішінде мынадай жұртты елең еткізері жалған ақпарат тұр. Мемлекеттен қомақты ақша берлеріміз. Үстін басамыз, ішінде сауалнама шығады. Ал жаңағы жалған ақпаратта жарияланған қомақты ақшаны алу үшін сақтандыру төлеу керек дейді. Осылайша алаяқтар аңғал азаматтардың ақшасын да мәліметтерін де суырып алады. Ұлттық арнаның IT мамандары зерттей келе, бұл парақша шетелдік домен арқылы ашылғанын анықтады. Қазір компания бұл жалған парақшаның көзін жою бойынша жұмыс атқарып жатыр. Қазақстан телерадио корпорациясы ресми түрде өз көрермендерімен ақылы сауалнама, ақылы ұтыс ойындарын жүргізбейді. Және бөтен интернет сайттары арқылы көрермендердің деректерін жинамайтынын хабарлайды. Біздің атымыздан ашылған жалған парақша бойынша корпорация Facebook әкімшілігіне жүгініп фейк парақшаны жауып тастауды талап етті. Және біздің акционерлік қоғам еліміздің құқық қорғау органдарына осы мәселе бойынша арыз жолдады. Корпорация біздің ресми парақшаларымыз бен сайттарымыздың өзге интернет көздерінде жарияланған жалған ақпарат үшін жауапты емес. IT мамандар мұндай келеңсіз жағдайға тап болып қалмау үшін кибергигиена талаптарын ұмытпау керек дейді. Біз әрбір тамақ ішкен сайын қол жуамыз ғой, мысалға ешқандай аурумен жұқпау үшін, сол сияқты кибергигиена дегеніміз әрбір сайт үшін жаңағы әртүрлі парольдер пайдалану. Ол жаңағы кішігірім сервис бұзғаннан кейін, оны пароль шығарып алғаннан кейін, ол пароль және ол логин дейміз, ол жаңағы басқа сервиске келуі мүмкін, мысалы банковский сервиске келуі мүмкін. Қалай дегенмен де алаяқтар алдап арбаудың жаңа түрлерін ойлап табары анық, себебі қара нарықта сіз туралы ақпараттың өзін сатуға болады. Ол арқылы басқа бір ұрылар телефон шалып, банк қызметкер ретінде сіздің шотыңыз туралы мәліметті біліп алуы мүмкін. Сол себепті әлеу желіні есіп жүрген күмәнді ақпаратқа сене салмай тексеріп алған жоқ. Сақтанғанды Құдай сақтай. Шерхан Жамбылұлы, Советхан Жағиев, Бақтияр Омар, Ұлттық арна.